Баршаңызға сәлем, пайдалы арна көрермендері. Сіздерге бүгінгі видеода тылсым дүние жайлы айтатын боламын. Видеомыз басталмас бұрын төменде тұрған подписация батырмасын басып, видеоға лайк қойып, видеоны достарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыз. Әр жылы күз келген сайын алыс түкпірдегі Ынталы деген ауылда сонау 1980 жылы болған осы бір оқиға менің есіме орала береді. Күздің жылы күндерінің бірінде сол ауылда өтетін үйлену тойына әжем де шақырылып, ол кісім өзімен бірге мені ерте барды. Той үлкен үйдің ішінде өтіп жатты. Ұзын етіп жайылған дастархан әртүрлі тағамға лық толы. Күйеу жігіт пен қалыңдық үстелдің бас жағында төртеу отыр. Ал біз балалар аулада ойнап жүрдік. Үйдің терезелері түгел ашық тұрған. Сол ашық терезеден іштегі думан тойдың дауысы анық естіледі. Бір кезде мен қонақтардың гу-гу еткен дауыстарынан еріксіз артыма бұрылып қарадым. Міне қызық, ауланың ортасында бір жас әйел тұр екен. Айналасы жарқырап, сәуле шашып тұрғандай болып көрінген. Әлгі әйелдің үстінде қызыл көйлек, аяғында биік өкшелі туфли, шышы қос бұрымды етіп өрілген. Кенет ол өзінің жүзін ашық тұрған терезелерге қаратып, қолымен біреуді ымдап шақыра бастады. Сол кезде күйеу жігіт ойламаған жерден қалыңдықтың қолынан ұстап, терезеден сыртқа секіріп шықты. Ол екеуінің соңынан келген қонақтар у-шу болып, бірінен кейін бірі терезеден асығыс секіріп шықты. Сол-ақ екен, ауыр бір нәрсенің гүрсілдеп құлап жатқаны естілді. Еш нәрсенің мән-жайын түсіне алмай аңырап тұрған мені әжем қолымнан ұстап, үйге қарай жүгіре жөнелді. Ал әлгі үйдің айналасы қою қара шаңнан көрінбейді. Бұл жағдайдың анық-қанығынан кейін естідік. Осыған дейін әлгі күйеу жігіт өзінің әпкесімен осы үйде тұрған екен. Ата-аналары ерте қайтыс болып, әпкесі інісін жалғыз өзі тәрбиелеп өсіріпті. Інісі ержетіп, әскери борышын өтеп келген соң, көп ұзамай әпкесіне өзінің көрші қызға үйленетінін айтқан. Бірақ үйлену тойын күз айына қалдырса керек. Себебі ол кезде әпкесі қатты ауырып жүрген екен. Ажалға айла барма. Науқасынан айыға алмаған әпкесі аз уақыт ішінде көз жұмады. Осылайша әлгі жігіт 1-2 жылдан кейін үйленген екен. Міне, сол тойдың үстінде күйеу жігіт әпкесінің өзін қатты дауыстап шақырып тұрғанын естиді. Қараса әпкесі терезеден қолы бұлғап тұр. Бір жамандықтың боларын сезді ме екен, кім білсін. Әйтеуір жігіт әпкесін көре сала қалыңдығын қолынан ұстап, жылдамдата есіктен емес, терезеден сыртқа секіріп шығып кетеді. Артынша үйдің төбесі опырылып түсе бастапты. Дастарханның шетінде отырған қонақтардың көпшілігі терезеден сыртқа шығып үлгерген. Ал іште қалып қойғандар онша зардап шеге қоймапты. Егер күйеу жігіт пен қалыңдық сыртқа шығып үлгермегенде, олар тірі қалмас еді. Өйткені тура сол екеуінің отырған жеріне ауыр темір түскен. Осылайша оларды бір Алла сақтап қалды. Сонда о дүниелік болған әпкесінің рухы інісін желеп-жебеп бір ажалдан құтқарып қалды ма? Назарларыңызға рахмет. Келесі видеода кездескенше.